погоду и события, научные открытия, мультфильмы, сериалы, шоу. В сердцах клокочут страсти, на мир грядут напасти, ваш дом мы донести готовы. А мы не первый и не десятый, мы просто пятый. И дождь, и снег, и зной в пургу, мы с вами, мы все время на посту. Караганда, в прямом эфире, вещаем мы о нашем мире. Телеэфира, мы солдаты, смотрите, просто пятый. Мы просто пятый. И дождь, и снег, и зной в пургу. Мы с вами, мы все время на посту. Караганда, в прямом эфире, вещаем мы о нашем мире. Телеэфира, мы солдаты, смотрите, просто пятый. Это вот по Владу Шеллера обновим, да, допустим, да, и вот несколько листовок вот таких вот туда, нового потеряшки. Волонтерлық қозғалыс көшбасшы Яшар Багиров Теміртау қаласында үстісі жоғалған балаларға сілтемелер таратуда. Оның командасы екі баланы, 9 жасар Владислав Шеллер мен 16 жастағы Вадим Корженковты іздестіруде. Балалар түрлі уақытта және түрлі жағдайда жоғалған. Владты волонтерлер 4 айдан бері іздесе, Вадим небәрі 2 апта бұрын үсті-сүз кеткен. Жаңа сілтеме бойынша жаңа кісі Вадимге, бізде жоғалған Вадим Корженковке су қорғау қызметін өтінбекші болып отыр. Олар көлде катермен жүзіп, сүзіп шықпақшы. Оған қоса бұл қатарда Владислав Шеллер де бар. Егер мүрде су бетіне шықса, оны таба алады. А вот тут ты видишь это, и тут он посвежее фотография. Олар қала бойынша 100-ден аса парашалар ілген. Ондаған шағын аудандар алаған, және олардың бәрі еріктілер. Аптасына бір рет жиналып, ақпараттарымен бөлісіп, ізденіс нәтижелерін ортаға салады. Лесхоз ауылында ізденіс жұмыстарын жүргіздік. Онда құрбандық шалу тәрізді сайтан кірісі бар үйге ендік. Бәрі сонымен байланысты секілді. Орманды түгелдей шолып өттік. Өтпеген 1 шаршы метр жер ғана қалды. Екінші сынып оқушысы Владислав Шеллер Теміртауда жаңа жыл қарсаңында жоғалған. 29 желтоқсанда ол қаланы келесі шетіне тұратын әжесіне кетіп, сол қалпы оралмаған. Баланың жоғалғандығы жайлы ата-анасы ол үйге келмеген кезде жария еткен. Ізденіс жұмыстарына иттері бар кино.